Ақтоғай ауданының 90% тұрғыны мемлекеттік тілді жетік меңгерген. Кешенді жұмыстың арқасында қол жеткізген көрсеткіш басқа аудандарға үлгі боларлық. Ақтоғай ауданының халқына қазақ тілі тегін оқытылады. Өткен айдың өзінде ондай курста 40 азамат білім алды. Сондай-ақ әр тұрғынға мемлекеттік тілді кез келген уақытта өздігінен үйренуге мүмкіндік жасалған. Осындай плакат, QR-кодтары бар плакаттар Ақтоғай ауданының халыққа қызмет көрсету орындарында, Қазпочта, банктарда орналастырылған. Әр адам смарт ұялы телефонымен штрихты түсіріп, өзі қазақ тілін үйрене алады. Ауданда сондай-ақ көрнекі ақпараттардың тіл туралы заң талабына сай келуін бақылайтын мониторингтік топ қызмет атқарады. Ол топтың құрамында қазақ тілі мұғалімдері, аудандық қазақ тілі қоғамының, сонымен қатар бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері бар. Жыл басынан бері ауданда «Тілге құрмет, елге құрмет», «Мен қазақша сөйлеймін» тәрізді челлендждер мен дөңгелек столдар өткізілді. Гүлсара Мәлікова, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат, Ақтоғай ауданынан.